Достар, видео басталмастан бұрын арнаға тіркеліп, лайк басып, тіркелуді ұмытпаймыз. Достар, 50 подписчикке аз қалдық, тіркеліп, лайк басуды ұмытпаймыз. Достар, мен сол кезінде стрим ашатын боламын, 50 подписчикке жетсем. Ал мен қызықты видеомды бастаймын. Мен қалай шығамын? Ой, тамақ мынаның бәрі дәмді болады. Ой, мынаны тұрмын. Ей, тұрсай, Флоди, тұрсай. Тұрсай. Ей, не? Тұрсай, сауық кешігіміз ғой, жүр кет. Нан мен май. Енді Май ертерек жағып қойдым, әне. Бар, жеп. Қане? Мына нанға да жей салайықшы, кеттік. Мә, Зико басқа жақтан көшіп кетті. Қойшы, көшіп кетті ма, не? Көшіп кеткен жоқ қой. Ойлап кешір. Мен киініп алайын. Ол мына кете береді. Ей, Зико көшпеген ғой? Зико көшпегенсің ба? Жоқ, жоқ, көшпеген. Кетті, сабақ апай күтіп тұрған шығар, кеттім мен. Е, апай күтіп тұр бізді. Кет, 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 кет. Мен ақша жинап жатырмын, басқа комната алуға. Или үй аламын. Ей, кеттік, жеге. Ебай, күтіңдер, жеге, күтіңдер. Күтіңдер. Сен өзің де барады. Так, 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 кет, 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 жүгір, жүгір, жүгір. Ей, ең соңында алып бара тұрып қой, күтсеңдерші мені де. Уа, бір шықтым. Ей, кеттік, жеге, тез Так, так, етіп. киініп алайын мен. Апай сол. Аяғым. Қандай сабақ, қандай сабақ, жеге? Білмеймін, А, орыс тілі ғой. Қойшы, орыс тілі ма, не? Иә. Мен жақсы білемін мен орыс тілді. Орыстар. Апай, кірсек бола ма? Кімдер? Ей, жемеші алма. Сағат жетіден қырық кетті ғой. Не істеу үшіндер? Қаншадан неше? Апай, кешіріңіз. Жетіден қырық. Кешіріп қал. Енді 8-де басталма ма, апай? Кішкене. Ерте келмейсіңдер ма? Енді апай ерте Қазір орыс келгенде. тілі орыс тілі апайларың келеді. Енді басталады ғой, апай. Тамақ бердің ба? Отыра тұрыңдар. Ей, тамақ берші маған. Маша. Берші. Мә, мә. Маған берші, о, маған түс қой. Ей! Ей, Ей, кетті. Ағай келді әне. Ағай, саламатсыз ба? Саламат болыңдар. Амандаспайсың да. Өзің маған амандасады деймін ше. Амансың, амансың. Саламат апай. Ағай. Апай емес қой саған. беріңіз маған ой. Бүгін біз орыс тіл пәнін өтетін боламыз. Сендер новыйдан келген шығарсыңдар. Енді сендерге ноп-новый болғанда сабақ өткізетін боламын. Иә, иә, иә. Ноп новый ма? Ноп новый. Иә. Ағай, сіздің насетіңіз тесіліп қалыпты ғой, сол адам ауру екен, ә? Ә, не деген жаман балдар айналасы. Не емес, ағай. Басқа балдарға тиісіп кеткен сияқты. А, то есть біздің классқа новыйдан қыз келетін болды. Иә, кіре бер. Еба. Саламатсыз ба, ағай? Oh my god. Ё-моё. Саламатсыз ба? Иә, танысып қойыңдар, бұның атасы Сымбат. Новыйдан келген қыз. Бұған сыйластықпен жүретін боламыз, балдар. Бұны Ағай, өзіміз де енді келдік қой. Негізі кеше келдік қой біз. Еба, соска екен. Түт, қоңырау болды, кеттім. Иә, балдар, қоңырау ұшып келдіңдер, содан кейін басқа сабақ болатын болады. Ей, саламатсыз. Иә, иә. Ей, тоқтасай, ей, тоқтасай, атың кім? Атың кім? Атың кім? Атың кім? Иә, тиіспесеңдерші, жеге. Аты кім мынаның? Тиіспейміз, жеге. Ей, Херабринге ұқсаған жап жазың сен. Асқан ағайда айтып жібересіздер. А, сөйлет, сөйлет, сөйлет. Асқан ама айтып жіберші. Ей, мотологпен басың жарып жіберемін қазір. Ей, мынау әкең не құтырып тұр, ей? Как көрсетемін, Сымбат? Түндірайын. Кетті. Тасасы айтқан алып кетейін. Ойбай. Тек. Біраз күтіңдер. Е, мен асхана қайда? Жақта жоғалтып алдым өзімді. Тупойлар түк білмейтін. Е, білмеймін, айтсаңыз енді. Білмейтін тупой. Іздесеңдер, ізденсеңдер, екінші этажда олар. А, ойбай, екінші этажда. Шо, шо. Е, Так, кім асхана стрелка солай. алады? Қайдағы стрелканы айтқан солай. А, болды, іш, болдым мен. Осы Алик. Қолымды жуайын. Асхана. Қолымды жуайын. О, Уа, кетсем болдым, қолымды жуайын. Аналар не істеп жатыр екен? Әлі тамақ жеп отыр ма? Ой, аш қарным тоймады. Не істеп жатыр екен? Так, кете берейін. Кете берейін. Қоңырау ұратын шығар. Осы қазір. Дырррррррр. Е, кеттік е сабаққа. Бірінші Осыдан кейін қандай сабақ? Матем Дәл ғой. қазір ма, матем? Білмеймін. Ей, әлі жүрсіңдер ма? Иә, иә. Асхана. Ағай, біз келдік. Манс қасыма отырса Е, кел. ешкім жаппайды ғой есікті. Манс келсе, енді сен ғой ең соңғы көретін. Е, сөйлесейік. Е, Free Fire'ға кірсек. Е, балалар, мен сендерге сабақ түсіндіретін боламын. Иә, иә, ағай. Иә, ағай, болды, болды. Иә, Бүгінгі қазір. матем балалар. Иә, ағай, енді қандай енді? Манс, тақтаға шық. Иә, ағай. Не болды? Манс, 180 көбейтілген 61. Давай, көбейт. Шығара алмайсың ба онда? Е, тақтаға жаз. Х квадрат Жаздым, бөлінген жаздым, 61. жаздым. Енді шығарсың. Иә, ағай, мен түсінбеймін ғой, бұны өткен жоқпыз ғой біз. А, қанша шығады, айта ғой. 4. Ой, молодец, отыр, бүгінге саған 4. А, ойбай, 5. Кешір, ренжіме. Ағай, не деген қызық ақын ағай. Е, Новыйдан келген қыз шық. Зикока, осылай дайындалып отыр. Иә, алмас берші. Ей, сен атың кім еді, сен қыздың? Сымбат па еді? Иә. Сымбат, сен тақтаға жаз. Х квадрат бөлінген 92. 16. Ой, молодец, бүгінгі саған 5 плюс. Енді Зико, сен отыр. Ей. Сен вообще екі кеш қалыпсың ғой. Е, ағай шақырамыз дедіңіз ғой. Е, бәрі отыршы сен. Ағай, қайта айтшы. Ой, сен қазір шығара алмайсың, сен шығып қоясың қазір. Жарайды, көрейік ал. Х квадрат, Аха, х куб қосу куб, аха, х квадрат қосу аха. 61 Аха. бөлінген 791. А, ойбай, 796 мың. А, 536 мың. Ой, бүгінге 4 саған дегенде кішкене айттым, рұқсатым, бірақ 4. Ағай, асхана шығып кетсем болады ма? Шыға бер, шыға бер. Енді мен саған флотияға алып шыққансың. Ағай, шығайын ба мен? Ағай, мен шығайын ба? Ағай, мен шығайын ба? Иә, иә. Ағай, не дейін мен әске? Қандай не деп жазайын? Х куб Х куб, сосын, көбейтілген сосын. 80. Опа, так, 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 так. так. Айтыңдаршы, айтыңдаршы. Ей. Е, сыбырлама. Айтыңдаршы, тиге айтыңдаршы. Ағай, он шыға ма? Ой, молодец, дұрыс, бүгінге 5 саған. Ой, рахмет. Мен балалар, мен сендерге сабақ түсіндіремін бүгінге. Иә, ағай, түсіндіре беріңіз. Енді қараңдар балалар. 10 көбейту 21. Енді ол тең қосыл 20 қосылған 91. Давайте, кім шығарып көреді осы жауабын? Ағай, сау болыңыз. Бұл қоңырау. Қоңырау кетті. Ағай, үй тапсырмасы қандай? Айтыңыз. А? Үй тапсырмасы. Үй Аузын тапсыр. жапсай. Үй тапсырмасында номері 61 шығарып келіңдер. Иә, иә. Бля, қиын ғой, неге айттыңдар, ей? Мынау ғой Зикоға айтқан. Екеуі не істеп жүр? Қатты сабақ оқитын айттың ғой, еще төрт, төртпен шығатыны. Екімен шығады еще. Екі оқи ма? Екі оқи. Қалай Мына ғой? Еще үй тапсырмасын сұрап не деген? Е, Алло, не істейміз, я 10 минуттық қоңырау ғой. Алло, пап, маған ақша да кеттік. Иә, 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 давай. Төбелесеміз ба? Қазір қолыма молоток алып алайын. Далаға шығып кетпесем. Е, мен қолыма не пистолет алып алдым, револьвер. Е, ана қызға көрсетпе, ана қызға көрсетпе. Жүр, мына жаққа қарай кет. Зико, Зико. Зико, тоқташы. Зико, Далаға шығып кетерші. Жүр, Зико. Далаға шығып кетерші. А, жүрші, ана ішке қарай жүрші, ана ішке жүрші, ешкім. Ана ішке қарай жүрші, мынаған кірейік, кеттік. Сөйлесейік, е, қыздар, ой, қыздар. Е, бәрібір. Е, бәрібір. Бош, бош, кірш, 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 Зико, кел. Аналар әлі келген жоқ қой. Е, сен. Е, не құтырып жүрсің? Мә саған не? А! Е, болды, қой, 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 қой. Кетіңдер деймін. Ей, мә, басыңа молоток. Мә, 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 мә. Ей, болды, қаш, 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 қаш. Қаш! Атып жатыр бізге. Ей, түш, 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 жеге, түш. Е, ана қатты жарақат. Ай, ішім. Ана Не, тұзды мен аттым. аяғымен. Ішіне атты бә. Қыздар әжетханасы ғой. Ана қыздар, ана Сымбат соның қасына кетіп қой. А, ішім, ішім, ішім. Е, Сымбат. Сендер не? Қайда? Қыздар әжетханасында. Медпункт қайда, айтыңдар? Айтшы, медпункт. Қай жақта? Мен Нобидан келгенмін, мен қайдан білемін оны? А, ойбай. Е, болды, тық. Қай жақта ана ешектер? Табам бір күні оларды. Ням, ням. Кітапхана. Екінші этажда. Е, білдіңдер, ей. Ей, болды, қой. Кетіп барыңдар. Сен просто көп құтырып жүрсің, сондықтан мен саған тиісіп жүрмін. Осылай мен құтырма. Қыз келгені үшін сен құтырып жүрсің. Соңғы. Қоңаш. Е, қоңырау ұрып, кет, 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 кет. Қаяқта? Бірінші Музыка этажда сабағы деді ғой. қаяқта? Бірінші этажда. Кет, кет, кет. Е, ұрмаңызшы, ауырып отырса ішім, бля. Басымда. Біз сен ішім, сен біздің ішімізді жарақаттадың. Балалар, отырыңдар, кәне, төбелеспейміз, кеттік, балалар. Бүгінгі ана туралы өлең. Кім, кім айтып береді ана туралы өлеңді, Садраддиннің? Мен, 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 мен. Айтып бер, бар. Ана, ана деген ғана жар өмір сыйлаған. Ой, молодец, бүгінгі 4 сағат. Енді кім айтады? Мен, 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 мен. Мен, мен, ағай, айта берейін ба? Ағай, айта берейін ба? Иә, иә, айта бер. Ана, ана жалғыз ғана жарық ғұмыр сыйлаған. Ой, молодец, саған бүгін 4. Плюс 4. Кім айтады тағы да? Ағай, мен айтамын. Иә, айта ғой. Ана, ана жалғыз. Ой, молодец, бүгінгі 5 сағат. Отыр, сен ойда көшіп келдің ғой, ақпақшы. Иә. Е, оқпашы. Көшіп келді ғой. Ақпақшы. Тамақ, сабақ түзейік тезірек. Анау мынау сиыр бұзау, бүгін ертеңге тағы да осы өлең жаттап келеміз. О, бірінші Зикодан сұраймын. Ал сабақ аяқталды. Болды. Дұрр, кет жеге. Е, қайтайықшы. Кім ұрған? Сымбат қой. Е, кет, Қайта. кеттік, жеге, қайтайық. Е, кеттік, жеге. Сымбат, сен қай жақта тұрасың? Мен ба, мына неге сендер тұратын жерге. Ай, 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 ай.